Güzel taşlar. Оқу-жаттығулар мен жауынгерлік ұрыс қимылдарындағы әскери қызметшілердің іс-әрекеті жоспарсыз, жергілікті жердің картасынсыз басталмайтыны анық. Далалық жағдайда жергілікті жерді бағдарлап, әскерлерді қажетті ақпаратпен қамтамасыз ететін әскери топографтар. Олардың жұмысы көзге түсе бермесе де, ұрыс қимылдары әскери топографтарсыз нәтижелі болмас еді. 30 қаңтар армияның көзі саналатын әскери топографтардың кәсіби мерекесі. Олай болса, бүгін олардың қызметіне шолу жасап өтейік. Карталар мен кеңістік туралы мәліметтердің болуы тактикалық және стратегиялық тұрғыда, әсіресе ұрыс жағдайында артықшылық беретіні анық. Себебі кез келген жауынгерлік іс-қимыл сол жердің картасына қарап, жоспар құрудан басталады. Ол жерде әскери топографтардың орны ерекше. Олар ұрыс алаңы болуы мүмкін аймақты бірінші болып зерделейді. Жергілікті жердегі биіктіктер мен объектілердің координаттарын нақты анықтап, оны бекітуді жүзеге асырады. Топогеодезиялық қамтамасыз ету дегеніміз не ол? Бізге қойылған міндеттерді уақытылы орындау үшін топогеодезиялық деректерді штаб және әскерлерге уақытылы жеткізуге және бағана айтқандай карталарды жаңарту, ескі карталарды жаңарту. Әрине ол бұрынғы заманғы карталар қазіргі орысша айтқанда реальным времени уже не совпадает. Осы уақыт ішінде әскери топографтар өздерінің күштерін стратегиялық оқу-жаттығуларда бірнеше мәрте дәлелдеп үлгерді. Ол үшін бөлімдерде қажетті геодеректерді жинау мен өңдеуді жүзеге асыратын қазіргі заманғы техникалық құралдармен жарақтандырылған, нақты уақыт режимінде жұмыс істейтін арнайы ұтқыр кешендер де бар. Соның бірі жақында ғана келіп түскен штабтық топографиялық автомобиль. Ол техника Алматы қаласына шыққан отандық өнім. Совет уақытындағы ашытылар бар. Тура осындай топографиялық, бірақ оларда только мынандай ячейкалар бар, сейфтер, сол арқылы тасымалданады. Ал мұнда қазір өзіміз компьютермен жұмыс жасап, карталармен. Содан кейін плоттермен карталарды шығарып, уже тарата беруге болады. Бұл только тек қана тасымалдауға емес, және де уже өзіміз жұмыс істеп, шығарып, бәрін реттеп істей берсек болады. Уақытта тек қана тасымалдау болған оның жұмыстары. Ал қазір уже жұмыс істеп, толықтай өздерін қамтамасыз ете алады. Жетпей қалған карталарды мысалы өзіміз шығарып тарата аламыз. Жаңа жылжымалы қоймалардың ерекшелігі жұмыс температурасы +50 градустан -50 градусқа дейінгі жағдайда. Қағаз тасымалдағыштарда карталарды ұзақ уақыт сақтау мүмкіндігі болып табылады. Ол топографиялық карталар мен геодезиялық пункттердің координаттарын далалық жағдайда қағаз және электронды түрде де тасымалдауға, сақтауға және штабтарға беруге арналған. Жылжымалы навигациялық геодезиялық кешен сыртынан қарасан қарапайым КАМАЗдардан еш айырмашылығы жоқ. Алайда оның базасына спутникпен байланыс ұстайтын навигациялық ақпараттық кешен бар. Ол еліміздің кез келген нүктесінде жылжымалы орталықтың орналасу орнын анықтауға мүмкіндік береді. Ал электронды оптикалық жүйе машина қозғалыста болған кезде де топогеодезиялық және фото түсірілімді орындап, алған деректерді базаға жібере алады. То есть мы выехали по маршруту указанному. Мәселен, біз картаны жаңарту үшін белгіленген аймаққа шықтық делік. Машина қозғалыс үстінде де нысандарды камераға түсіріп отырады. Осылайша біз картада белгіленбеген объектілерді көрсек, бірден сол жерде компьютер арқылы картаға өзгеріс енгізе аламыз. Новые объекты добавить в нашу топографическую карту, тем самым мы произведем обновление карты. Ал жылжымалы навигациялық топографиялық кешен аумақты бақылау үшін арнайы ұшқышсыз ұшу аппараттармен жабдықталған. Видео және фотокамералармен жарақтандырылған құрылғының көмегімен нақты уақыт режимінде топографиялық түсірілім жүргізіп, жерді барлау жұмыстарын жүзеге асыра аласыз. Алынған деректер қолда бар ақпараттық бағдарламалық құралдардың көмегімен жылжымалы орталықта өңделетін болады. Бізге бір аумақ беріледі, соны бұлан ұшырып болған соң алынған ақпаратты біз зерттейміз, талдаймыз. Соңында бізде цифрлы картаны шығарамыз. Сол аумақтың өзгерісін біз анықтаймыз. Өзгерген болса, карталарда жедел түзетеміз. Барлау БПЛА мен топографиялық БПЛАның айырмашылығы, топографиялықта жай сөзбен айтқан кезде фотокамера, инфракрасный фотокамера. Ал барлау разведывательный жерде видеокамера.
берілген аумақта мысалы қозғалып жатқан немесе қозғалмай тұрған объектілердің координаттарын анықтауға болады. Плюс-минус 20 метрге дейін сол диапазонда айтқан кезде сол координаттар табуға болады. Әскери топографтар топогеодезиялық барлауды жүргізуге, жергілікті жерді егжей-тегжейлі зерттеп, карталарды жасауға мүмкіндік беретін заманауи навигациялық кешендермен және құралдармен жабдықталған. Барлығы заман талабына сай өзгеру үстінде. Тек бір нәрсе ғана өзгеріссіз. Ол әскери топографтардың кәсібилігі мен біліктілігі. Еркін тұр!